Елімізде транзиттік жүк тасымалының биылғы көлемі өткен жылдармен салыстырғанда 20% артып 18 миллион тоннадан асып отыр. Одан түсетін пайда 353 миллиард теңге. Бұл іске Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің іске қосылуы сүбелі үлес қосты. 3000 шақырымдық күре жол 5 облысты басып өтіп, өңірлердің экономикасына да қан жүгіртті. Елімізде халықаралық жолдың құрылысын алғаш боп аяқтаған Жамбыл облысы. Қазір аймақ тұрғындары тақтайдай тегіс жолдың игілігін көріп отыр. Әулиеата жері арқылы ары-бері қатынайтын көпшіліктің қарасы артқан. Жамбыл облысы арқылы халықаралық дәліздің 495 шақырымы өтеді. Күре жол Алматы-Ташкент-Термез бағыты бойында орналасқан. Жобаға сәйкес құрылыс жұмыстары толығымен аяқталды. Тек Қордай асуын айналып өтетін жолдың 20 шақырымдық бір бөлігі ғана қалған. Планируется завершить оставшиеся 20 километров. Жолдың бұл бөлігі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Соның арқасында тұрғындардың жолға кететін уақыты тағы азаяды. Кемінде 1-1,5 сағат ұтады. Расында транзиттік дәліз жолға кететін уақытты едәуір үнемдеуге жағдай туғызды. Бұрын көлікпен Тараздан Алматыға баруға 8-9 сағат кететін. Қазір небәрі 5 сағатта жетуге болады. Жолда көлік суытып, техникалық жағдайын қарап алуға арналған 37 алаң бар. 5 сервистік орталық жұмыс істейді. Қазіргі есеп бойынша көліктердің қарқындылығы суткасына 7500-8000-ға дейін артып отыр. Көршілес мемлекеттер Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей, Еуропа жаңағы елдерінен де именно осы ірі жүк тасымалдау көліктері қарқындылығы анағұрлым артып отыр. Жолдың жөнделгені әсіресе жыл 12 ай рөлде жүретін жүк көліктерінің жүргізушілері үшін жақсы болды. Түрлі тауар тасып, нәпақасын осыдан тауып отырған Әбжан Сәпиев халықаралық дәліз жол шығынын азайтты дейді. Сондай-ақ қауіпсіздік деңгейі де артқан. Ой, оны салыстырып болмайды. Баяғыда жаяу жүрсек, қазір атта жүргендейсің. Населенный пунктке жүрмейсің, тіке кетесің. Ана Қордайды ашса, одан жақсы болады. Бізге жол көп керек. Біздің жол почти мынау Батыс Қытай, Батыс Европа мына жолы жақсы оқыды. Бұл жолға рахмет. Сол анау Ақтөбеге шейін ғой почти. Осы жобаның жалғасы ретінде биыл ұзындығы 16 шақырымды құрайтын Отар Ұзынағаш бағытындағы жолды жаңарту көзделіп отыр. Қордай ауданынан Алматы облысына алып баратын жаңа жол 4 жүріс жолағына ауыстырылып, цемент бетонды жамылығымен жабылады. Қазір дайындық жұмыстары жүргізілуде. Нұржан Мергенбай, Бақытжан Бапаев, Руслан Ағаділлә, Жамбыл облысынан, хабар 24.